Қайырлы күн, пейлі Дархан, көңілі кең, қадірлі жайық жұрты. Ақжайық телеарнасын қосып, хабарымызды тағатыстана тосып отырған тұрақты көрермендерге тікелей эфирде Күн Шуақ бағдарламасының кезекті шығарылымын назарларыңызға ұсынбақпыз. Бүгін аптаның үшінші күні сәрсенбі, күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Арайлы батқан әр күнде шаңырақтарыңызға шаттық енсін деген тілек жолдап кезекті әсем әнге арнаймыз. Төл арна қосылы болсын. Айтып келмейтін және болмай тұрмайтын апаттың алдын алатын жандардың еңбегі өлшеусіз. Осы орайда қымбатты телекөрермен әуезденнен кейін төтенше жағдайлар қызметкерлерінің қауіпке толы қызметі мен өмірі туралы баяндағанды жөн көріп отырмыз. Күн сайын сан түрлі қиыншылыққа тап келсе де өз ісін абыроймен атқаруға бар ынтасын салатын төтенше жағдайлар қызметкерлерінің сіз бен біз біле бермейтін жұмыс ахуалы қандай екен өздерінен білейік. Ендеше бүгін Күн Шуақтың студиясына келген мейман
жақында меймандарды таныстыра өтейін. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметі өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстарын ұйымдастыру бөлімінің аға инженері азаматты қорғау аға лейтенанты Нұрмұханова Назгүл Нұрланқызы. Қош келдіңіз. Және кадр саясаты бөлімінің инспекторы азаматты қорғау аға лейтенанты Қайырғали Асланбек Азаматұлы. Қош келдіңіз. Нөмірі 9-шы өрт сөндіру бөлімінің қарауыл бастығы азаматты қорғау аға лейтенанты Мукатов Алишер Беркұлы. Қош келдіңіз. Және Мәлік Ғабдуллин атындағы азаматты қорғау академиясының 4-ші курсанты Бисаков Дәулет Бауыржанұлы. Қош келдіңіз. Және менің жанымда Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметі жедел құтқару жасағының бас құтқарушысы Кулмашев Нұрберген орынбасарлы. Қош келдіңіз. Және Мәлік Ғабдуллин атындағы азаматты қорғау академиясының 4-ші курсанты Хамидуллин Жамбыл Қайырлыұлы. Қош келдіңіз. Бүгінгі біздің студиямызға Күншуақтың төріне қош келдіңіздер. Барлығы жақсы ма? Көңілге қалай? Жақсы жеттіңіздер ме? Иә, жақсы. Рахмет шақырғандарыңызға, көп-көп рахмет. Көңілге жақсы. Ендеше сұхбатымызды осындай бір әдемі көңілкеде бастайық. Жалпы төтенше жағдайдың алдын алу кезіндегі жұмыстарыңыз енді өлшеусіз деп жатырмыз ғой. Жалпы жұмыстарыңызда қандай тың жаңалықтар болып жатыр? Осы бір жұмыстарыңыздағы ахуал қандай? Осыдан бастайық. Назгүл Нұрланқызы. Біздің жұмыс күнделікті атқарамыз, яғни күнделік төтенше жағдайларды алдын аламыз, өрттерді сөндіреміз, адамдарды құтқарамыз. Жұмыс бізде жан-жақты, яғни біздің жұмыс бағытымыз мезгілдік болады, яғни көктем, күз, жаз, қысқы мезгілдерге байланысты жаңа жүргізіледі. Яғни күнделікті жұмыстар жүргізіліп жатады, ол айтып саны жоқ күнделікті көп, яғни жаңалықтар дегенде не, яғни бізге жаңа қолдаулар жақсы келеді. Облыс әкімдігінен, облыс әкімдігінің қолдауымен жаңа техникалар алдық қызметімізге. Жаңа үлгідегі, яғни нысанды киім үлгісін алдық. Биылғы жылдан бастап біз киім үлгіміз өзгеріп, кішкене өзгеріс енгізіліп жатыр. Содан кейін яғни жаңа штаттық лауазымдарымыз көбейіп жатыр. Қазіргі уақытта бізде облысымызда жаңа Ақсай қаласынан жаңа өрт сөндіру бөлімі салынып жатыр. Соған байланысты, яғни жаңа штаттық лауазымдар берді жаңа министрлігімізден. Яғни көптеген жаңалықтар болып жатыр, жақсы-жақсы жаңалықтар. Яғни министрлік тарапынан, басшылық тарапынан, әкімдік тарапынан қолдаулар бізге жақсы, жақсы жақта. Сол себепті бізде, яғни өз жұмысымызды жақсы деңгейде көрсетіп, күнделікті жұмысымызды атқарып жатырмыз. Жалпы енді төтенше жағдайлар қызметі дегенде ең алдымен осы ойға еске келетіні енді өрт сөндірушілер мен құтқарушылар ғой. Десе де бұл саланың мамандары тағысын тағы деген секілді кете береді. Бір бөлімдерге тоқталып өтіңізші, қазір бізді тамашалап отырған телекөрермендердің назарында бір ақпар ретінде болсын. Яғни біздің Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті және өрт сөндіру авариялық құтқару жұмыстары қызметінде, яғни кадр саясаты бөлімі бар, өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстарын ұйымдастыру тобы бөлімі бар. Құжаттамалық қамтамасыз ету тобы бар, яғни жоспарлау тобы бар, штаб деп айтамыз. Төтенше жағдайларды алдын алу және жою басқармалары бар, мемлекеттік өртті бақылау, азаматты қорғау, қорғаныс басқармасы бар, жедел құтқару жасағы бар. Яғни біздің қызметте жан жақты, жаңағы қызметімізде аттестатталған құрам да бар, және азаматтық қызметшілер де бар, әкімшілік қызметшілер де бар. Яғни әр өзіміздің саламызда әртүрлі бағытта қызметкерлер жұмыс жасайды. Ер адамдармен бірге әйел адамдар да жұмыс атқарады. Ер адамдардың атқарған жұмысында жаңа әйел адамдар да қолдау білдіріп, күн сайын көмектесіп, сол жұмыс атқарып жатыр. Қазіргі таңда бізде жаңа өзіміздің бөлімшелер, жаңа басқармаларда
жас мамандармен толықтырылып жатыр жылдан жылға. Ол, яғни, біз үшін үлкен жаңа жақсы деңгейдегі жақсы жақтан бірі болып саналады. Себебі жас мамандар, үлкен жаңағы үлкен буынды қызметкерлер, кіші буындағы қызметкерлер жақсы жаңағы деңгейде білім үйретіп, өз білгендерін көрсетіп, түсіндіріп келе жатыр. Яғни сондай бөлімдер, бөлімшелерде жұмыс атқарады. Жақсы, енді осы ретте Асланбек Азаматұлы, өзіңіз жалғай кеттіңіз әріптесіңіздің сөзін, қандай ой алып қосар едің жалпы жұмыс ахуалы қандай, өздеріңізбен де етене жақын таныса отырса жалпы бұл қызметке қай жылы келдіңіз, қанша жылдық тәжірибеңіз бар, айта өтейік. Бұл қызметке мен дейтін 2019 жылы келгем, әскери бөлімнен ауысып келдім. Жұмыс қиын деп айта алмаймын. Өрттер өте көп болып жатыр бізде қазір. Сол ретте президентіміз біздерге көп қолдау көрсетіп жатыр. Өрт сөндірушілердің мәртебесін көтеру және де еңбекақысын көтеру туралы шешім қабылдап жатыр. Жұмысқа орналасу туралы қысқаша ақпарат айтып өтейін. Жалпы жұмысқа орналасу бізде 4 кезеңнен бөлінеді. Ол дейтін үміткерлердің өтініштерінің мен құжаттарын қабылдау, одан кейін медициналық комиссиядан өтеді. Медициналық комиссиядан өткен жарамды болған үміткерлер дене дайырлығы бойынша нормативтер тапсырады. Содан кейін осы барлық неден өткен үміткерлер сұхбаттасуға жіберіледі. Сұхбаттасқаннан кейін бізде осы Ақтөбе қаласында Азамат қорғау академиясының несі бар, оқу орталығы бар. Сонда оқуға жіберіледі. Оқып келгеннен кейін жұмысқа орналастырылады. Одан кейін өздерінің лайықты жалақыларын алып отырады. Жақсы, керемет. Әлшер Берікұлы, жалғай кеттіңіз, енді бірі білсе, бірі білмес. Өзіңіз туралы да ақпарат бере кетсеңіз. Мен 2015 жылы төтенше жағдайлар департаменті өртке қарсы қызмет өрт сөндіру және авариялық қызмет құтқару қызметіне келдім. Бұл айта кетерлік. Көкшетау техникалық институтынан басталды. Онда Көкшетау техникалық институтынан жаңа айтып кеткендей 4 кезеңнен өттік. Және де арнайы дайындығы жоғары оқушылар, курсанттар келесі этап деген бар. Ол деген Мәскеу қаласы, Ресей Федерациясы және Белоруссия тағы да сол қалаларға ауысып білімін жалғастырды. Мәскеу қаласына Мәскеу қаласындағы сосын Екатеринбург қаласында 15 курсант, қалған оқу орындарына 5-5 курсанттан жіберіліп отырылды. Жыл сайын отырылады. Мәскеу қаласына Ресей Федерациясы, Мәскеу қаласы мемлекеттік өртке қарсы қызмет академиясында 5 жыл оқыдым. Бітіргеннен кейін лейтенант шенін алып 2020 жылдан бастап Ақсай қаласындағы 9-шы өрт сөндіру бөлімінде жұмыс атқардым. Қазіргі уақытта Орал қаласы төтенше жағдайлар департаменті күштер мен құралдарды жедел басқару орталығында аға инженер қызметін атқарамын. Жақсы, керемет. Дәулет Бауыржанұлы, сізді де тыңдай өтейікші, мінекей 4-ші курс курсанты деп жатырмыз. Осы бір салаға, қиын саланың бірі ғой енді, осы бір салаға қызығушылық неден бастау алды? Айта өтіңізші. Ол дейтін, бала кезімнен өзімнің кішкентай бір арманым, айта кететін болсақ, жаңағыдай адамдарды құтқару, қызығып қарап, бір адамның алғыс алу халықтан, сондай бір бала кезімнен арманым болғандықтан 11-ші сыныпты бітіргесін ұлттық бірыңғай тестті тапсырып, Көкшетау қаласы, Көкшетау техникалық институтына оқуға түстім. Ол кезде ол институт болып, қазір академия болып, 2020 жылдан бастап өзгертілді. Қазіргі таңда 4-ші курс болып оқып жатырмын жаңағыдай академияда. Жақсы, Жамбыл Қайырлыұлы, сізді де тыңдай өтейікші, мінекей бала кездегі арманым деп жатыр. Сіздің де арманыңыз болды ма? Әйтпесе, не болмаса отбасыда осы бір салаға жақын мамандар бар ма? Айта өтсек. Бұл мендегі қызығушылықтан басталды. Айналамдағы
құтқару. Соның барлығы өзімнің қызығушылығымды ашты деуге болады. Және де осы Азаматтық қорғау академиясының бітіріп, алдағы уақытта сол жұмыстармен айналысамыз. Жақсы. Сізді де тыңдай өтсек, осы бір қиын саланы қай жылы меңгердіңіз? Жалпы қанша жылдық тәжірибеңіз бар? Айта өтейік. Рахмет. Біздің осы салаға жедел құтқару жасағы болды. Ол кезде 2009 жылда басталып, осы жерде қызмет атқарып жатырмын. Осы сәуір айында бізге 15 жыл болды, Алла қаласа, жұмысымызға. Енді біз ол кезде жаңағыдай әріптестеріміздің айтқандай, бізде енді жасақтың өзі тікелей қабылдады біздерді. Қазір де солай, арнайы жаңағыдай кез келген Қазақстан азаматы 18 жасқа толған, арнайы медициналық дайындықтан өткен, тексеруден өткен және кез келген азамат Қазақстанның құтқарушы болады қазіргі таңда. Біз солындай жаңамен бағытпен келдік, бізді үш ай қабылдағаннан кейін жаңағы арнайы кадр бөлімдері тексеріліп, басшымен тікелей сұхбат болды, сонан кейін қабылдандық, сосын үш ай жаңағы қалай дейді. Арнайы дайындық мерзімі өтесіне үш айдан кейін. Сол үш айдан кейін сіздің осы жұмысқа қабылдануыңыз толық анықталады. Соны әрі қарай осылай жұмыс жасап кеттік. Қазір бүгінгі таңда құтқарушы, бас құтқарушы және маналас қызметін атқарамыз. Оның аралығында, осы 15 жылдың аралығында біздер Белоруссия оқуға жіберді, жаңа біліктілігімізді арттыруға осы, онан кейін жаңа жыл сайын осындай біліктілігімізді арттыру мақсатында Қазақстанда осы өзіміздің елде де көптеген оқу жаттығуларға жіберіп тұрады жасақтың атынан. Соларға барып тұрамыз, жұмысымыз енді оңай деп те айтуға болмайды, қиын деп те айтуға болмайды, енді жұмысымыз өте жақсы енді. Ұнайды ғой. Иә, ұнайды. Жақсы. Енді Назгүл Нұрланқызы, өзіңіз енді қыз баласыз, иә? Осы бір қиын салаға қызығушылық өзіңізде неден бастау алды? Отбасылық тараптан бір қарсылық болмады ма? Айта өтіңізші. Отбасы тарапынан қарсылық болған жоқ. Себебі мен бала кезде армандайсың ғой. Дәрігер болғым келеді, құтқарушы болғым келеді, или полиция қызметкері болғым келеді деп. Армандап келе, кішкентай кезінен армандап жүрген кезде өзімнің икемділік байқалады ғой бала. Сол кезде өзімнің осы салада жұмыс істегім келетінімді тани бастадым. Себебі өзімнің нағашы, яғни мамамның жағы, нағашыларым өздері осы салада жұмыс атқарады. Қызығушылық өте мол, үйренген нәрселерім де өте көп. Нағаш атам осы салада жұмыс істегендіктен, сол кісінің қолында өскендіктен қызығушылық күннен күнге арта бастады. Содан кейін оқу университет бітіргеннен кейін 2016 жылы өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстарын ұйымдастыру қызметіне келіп, жаңа бағым сынадым, жұмысқа орналаса алам ба, менің яғни университет бітіргеннен диплом келе ма деген сияқты. Мен жаңағы бәрі аңғайын тауып осы салаға қызмет атқарып келем. 2016 жылдан бері қазір уже 7 жылға кетті осы салада атқарғаныма. Ешқашан өз таңдағаным өкінген емеспін. Иә, әрине қиын, білем, қыз балаға өте қиын ең бірінші басында. Оның бәрі өткінші нәрсе ғой. Бір үйренген нәрсеге арғатай уже үйреніп кетесің. Таның де сенің жаңағы ұжымың да сені қалай қабылдайды, солай сен арғатай жұмысын жалғастырасың. Ешқашан өкінген емеспін, өкінбеймін де. Енді көбінесе осы салада ер адамдар ғой үнемі қыздарға, бір қыз келіншектерге үнемі бір қолдау көрсетіп отыратын болар, иә? Иә, әрине. Қиын кездерде көмектесіп жібереді, или жаңа өздері істеп жібереді. Сен не істемей қой, жаңа азаптанбай қой, мен сендерге көмектесіп жіберейін деген сияқты. Иә, әрдайым қолдап келеді, әрдайым да қолдайды. Көмектерін ешқашан аяған емес. Сол енді ер адам істейтіндей ауыр қатты жұмыстарды әйел адамдарға көп жұмыс еткізбейді. Біздің жаңағы әйел адамдар ұжымы жаңағы құжаттамалық бағытта жұмыс атқаратындықтан көбінде, бірақ соның ішінде де біз яғни оқу жаттығуларға да қатысамыз, жаңағы біліктілік арттыру курстарына да қатысамыз. Бізден жаңағы жыл сайын норматив қабылдайды, яғни біліктілігіміз тексереді, сабақтарымыз тексереді, үлгеріміз, яғни біздер жұмыс істеп жүрсек те өзіміздің арамызда яғни кәсіби даярлық сабақтары жүргізіледі. Солардың қорытындылары бойынша бізден яғни
нелер, қорытынды бағалар қойылады, нормативтер тапсырылады. Солай жұмыс атқарамыз. Енді осындай бір жауапты, қызметті атқару бір қиынға соғатын болар. Осы ретте, осыншама жылдар аралығында осы бір жұмыстан не түйе алдыңыздар? Айта өтейікші. Шыдамдылық, төзімділік, тағы да. Сөз кезек өзіңізде? Асланбек Заматұлы. Бұл жұмыс енді отан сүйгіштік деп айтсам болады. Енді туға рәміздерге деген құрмет. Әлшер Берікұлы. Бұл кезде енді айта кетерлік халықтың алғысы ғой, ең алдымен халықтың алғысымен. Сосын профессионалдық дайындық дейді бізде. Әр қызметкер өзінің профессионалдық дайындығын арттыру керек. Сол үлкен себеп болған болар деп ойлаймын. Жақсы. Енді осы жылға дейін көптеген түрлі шақыртуларда қызмет атқардыңыз ғой. Бір есте қалған оқиға болды ма? Айта өтейікші. Қандай бір қиын апаттық жағдайларда сіз төбе көрсеттіңіз? Көптеген шақыртуларға қатысты. Суда болатын жағдайлар бар. Микрофон ала қойсаңыз. Көптеген енді шақырту жұмыстарына қатыстық. Енді оның ішінде суда болатын жағдайлар бар, өрт кезінде болатын жағдайлар бар, жол көлік апаттарында болатын жағдайлар бар. Енді қазір мына шақырту есінде қалды деген туралы айта алмаймын, бірақ енді көне кішкене қиындау болатын, ер кішкентай балалар бар жерде кішкене қиындау болады. Сол жағы болмаса, енді жалпы жұмысын енді қалай айтады, біздің көбінде таныстарымызбен, достарымызбен сөйлескен кезде сіздер бір сутка жасап, үш күн демаласыздар, жақсы екен, қалай кіруге болады деп жатады. Негізі ол кішкене қате түсінік деп ойлаймын мен өзімше. Олай деген, өзім ойымша олай дегеніміз, неге десеңіз, адам негізі іштей дайын болу керек бұл жұмысқа. Өйткені бұның қиыны да болады, қызығы да болады. Сол жағына келген кезде енді іске іс жүзінде кіріскен кезде кейбір жігіттерімді несі қалады. Шатасқанын байқап қалады, сол себепті өзі еріктеріме кетіп қалып жатады, тағы балалар енді жаңағыдай нелерден жалдап алып жатқан аттестаттар болады, сол кездерде өтелмей қалатын жағдайлар болады. Сондай біздің жұмыста енді. Жақсы, құрметті меймандар, біздің әлеуметтік желімізге сіздерге арнап тілектер, сұрақтар түсіп жатыр екен. Кезек берейік. Қайырлы күн, Күншуақ бағдарламасы барлық төтенше жағдайлар министрлігінің ұжымдарына, тек жұмыста табыс, отбасыларына береке тілеймін, тілек білдіруші Ботя дейді. Қайырлы күн, Күншуақ бағдарламасы. Құрметті қонақтар, өзім құтқарушы мамандығын тек батыл адамдар ғана таңдайды деп ойлаймын. Төтенше жағдайдың алдын алатын адамдарға сұрағым бар еді. Жауап берсе екен, бала кезде әртүрлі маман иесі болғымыз келіп, арманға, қиялға берілеміз ғой. Сіздердің бала армандарыңыз қандай болып еді, мінездері қандай болғанында айтып өтсе екен. Қайырлы күн, Күншуақ бағдарламасы қауіпсіздікті сақтау жолында жанын шеберекке түйіп, адам жанының арашасы болатын қызметкерлерге рахмет айтқым келеді. Осы кісілердің еңбектерін елеп, бүгінгі хабарды арнаған Күншуақ бағдарламасының ұжымына да рахмет айтамын. Өзімнің Дидар есімді ұлым осы қызметте күнімен түнімен жүреді, ана ретінде амандығын тілеп отырамын. Адамды құтқару мүмкін болмаған кездер болады ғой, сондай кезде эмоцияға берілмей, темірдей мықты болып қалай жүресіздер, психологиялық сабақтар өтіп тұрады ма сіздерде дейді. Айта өтейік. Жақсы сұрақ, бұл енді төтенше жағдай болғаннан кейін енді адам жаңа айтып кетті ғой жоғарыда. Адам іштей дайын болу керек та бұл жұмысқа шақыртуға. Қозғалған жаңа шыққан уақытта бізде де бір қобалжу болады да, әріптестер бәрі оны білетін шығар. Мен соны жұмысымыз басталып кеткенге дейін бір қозғал жаңағыдай қалай болады екен деген сияқты бір қобалжу болады. Бірақ енді барынша енді жаңағыдай өзіңнің жұмысың болғаннан кейін, өзімнің жұмысым міндетім деген сияқты оймен келгеннен кейін енді ондай қиындықтармен көп бола бермейді біздерде. Біздің жаңа айтып кеткен бізде психологтар жұмыс жасайды, әрдайым жаңағыдай арнайы психолог кабинетіміз бар, сол кабинетте демалады құтқарушылар жаңағыдай
психологпен сұхбаттасады, қандай сұрақтар болса мазалап жүрген психологтардан алып жатады жауаптарын. Жаңа ортада қандай да үлкен шақыртуларға барған кезде, қиын жұмыстарды болған кезде осы құтқарушылар өздеріміз отырып өздері ойымызды бөлісеміз. Жаңа осындай болды, сен жақсы жасадың, сен жаңа орын тауып кеттің деген сияқты бір бірімізге үлкен алдымыздағы ағаларымыз қолдау білдіріп отырады. Сол жағына келгенде енді қиын болмайды деп ойлаймын жаңағыдай. Жақсы. Бала кездегі армандарыңыз қандай болып еді деп сұрақ қойыпты. Жауап бере кетейікші. Сол бір балалық, бал дәурен шақты еске алайық. Мен де өзіме келетін болсам, бала кезімде енді құтқарушы боламын, сүңгір боламын деп ойлаған жоқпын. Мен осы қалаға келген ауылда өстік бәріміз бала кезімізде. Енді қалаға келгеннен кейін осы жұмысты көріп, құтқарушыларды көріп, өрт сөндірушілерді көріп, осы жұмыс енді көңілге жаңағыдай тартымды болды, қонымды болды, сосын жаңағыдай әріптестерімізді бағамызды сынап көрейік деп келдік. Енді басшыларымыз сенім артып тапсырды, еще сол кезде әлі есімде Асқар Омбасарұлы, сенен бір нәрсе шығады деп ойлаймын, сен үміттеп алып көрейік, ары қарай өзің көрсетесің деп. Енді жаман емес сияқты, қазір жұмысымызды жасап жатырмыз. Осы март айында, наурыз айында тағы да жаңағы біліктілігіміз артып Астана қаласына жолдайын деп жатыр. Жаман емес. Жақсы. Асланбек Азаматұлы, сізде айта өтіңізші, мінекей енді бала кезде түрлі армандар болады ғой. Сізде қандай болды? Немесе дәл осы бір маман, осы бір саланың маманы боламын дедіңіз бе? Жоқ, дәл осы сала деп ойлаған жоқ. Жалпы негізгі арман әскери адам болу болды негізі. Әскерге барып келгеннен кейін контрактымен қалдым. Содан кейін сонда 3 жыл жасап қызмет атқарып сосын мына жаққа ауысып келдік. Жалпы әскери өмір өзіме ұнайды. Жақсы. Айта өтейік. Мен әкем өрт сөндіруші филиалы, мемлекеттік емес өрт сөндіруші филиалында жұмыс жасаған. Сол себеп болды деп ойлаймын. Бірінші ағам Көкшетау техникалық институтына түсіп, содан бітіріп, қазір Атырау қаласының департаментінде жұмыс атқарады. Содан кейін мен өз бағымды сынап, соған түсіп, қызмет атқарып келемін. Жақсы. Енді Назгүл Нұрланқызы, мінекей бізді тамашалап отырған телекөрермендеріміз сұрақ жолдап жатыр ғой, психологиялық сабақтар өтіп тұра ма деп. Енді қыз баласы өте бір нәзік, эмоционалды келеді ғой. Мінекей қандай бір жағдайлар сіздің есіңізде қалды? Сондай бір қиын жағдайларда қалай бір өзіңізді тез жинақта боласыз? Қиын жағдайларда дегенде осыдан бір 2-3 жыл бұрын бізде Орал қаласында үлкен өрт орын алған, орман алқаптары өртенген. Сол кезде яғни өрт өзі жаңағы категорияларымен бөлінеді, бірінші, екінші, үшінші деп. Сол кезде үшінші категория бойынша, яғни барлық жеке құрам көтерген болатын. Сол кезде менің, яғни мен кезекшілікке түсетін кездегі, тәуліктік кезекшілікке түсетін кездегі кезекшілік күні болатын. Сол кезде бәрімізді, яғни дала өртіне жіберді. Жалпы қыз балаларды өртке қатысады, бірақ яғни өртті сөндірмейді. Яғни документация, құжаттамасына жауап береді. Сол кезде болған жағдайлардың бәрін қағаз бетіне түртіп жазып отырады. Сол өртке барған кезде есімде қалғаны, яғни барлық жаңа өрт сөндірушілер, құтқарушылар өрттерді сөндіріп жатыр, жан жақтан көмектесіп жатыр. Эмоционалды дегенде ондай қатты енді болған жоқ. Эмоционалды түрде алып жаңағы көтер алмайм, істей алмайм, қолымнан келмейді деген ойда болған жоқ. Себебі мен жұмысқа кірген кезде мен ондай уже ойдан уже аулақ боласың, себебі сен уже өз өзін ойлап келе жатсың. Яғни жаңа нәзіктілік, жаңа жылап қалу деген сияқты, көтерме қалу деген сияқты жаңа нелерді бәрін ұмытасың. Сол өртте өзімнің яғни төзімді екенімді сол өртте білгем. Яғни өрт сөндірушілер өрт сөндіріп жатыр, сен оларға көмектесе алмайсың. Тек қана жаңа болған өрттің яғни сипаттамасын жазып жаңа моральды түрде көмектескенмен де оларға қандай қиыншылық екенін өз көзімен көріп сезінгенде ғана барып түсінесің. Сол кезде бір
кішкене ойым алып қалғам, яғни егер мысалы қазір өртке кетті, артына мысалы өрттен қайтпай қалатын кездер олады, түрлі жағдайлар болады, сол кезде яғни үйде отырған ата-аналары, жолдастары, қыздары сияқты қандай сезімде болатын, сол кезде кішкене қобалжулық болды, яғни бірақ эмоцияға берілмейсің, сен де әскери адамсың, сен де соған төзімді болу керексің. Содан өрт аяқталды, сосын жұмысқа келдік, уже кеш түнгі уақыт болатын. Жаңа психолог қызметкерлері келіп сұрап жатыр, қалайсың, енді кішкене эмоцияға берілген жоқсың ба деген сияқты алғашқы өздерінің көмектерін көрсетіп жатыр. Сол кезде түсінгенім түйін, қандай да адам болса да, ер азамат болсын, әйел адам болса да, ол емінші төзімшілікке тез үйренеді екен. Яғни қандай ауыртпалық болса да, ол мойнымен көтеріп алып шыға алатыны. Сол себепті мен өз жаңа жеке құрамым ғой, бірге жұмыс істейтін нелеріме, яғни әріптестеріме әрдайым риза боламын, әрдайым оларды қолдаймын, себебі өрт сөндіруші болу, құтқарушы болу, ол өте қиын жұмыс. Қарапайым халық кішкене түсінбеуі мүмкін, басқаша ойлауы мүмкін, но бұл жұмысқа келген ер азамат та, әйел адамы да ең мықтыларын мықтысы деп ойлаймын. Бұл жұмысқа келгендердің, менің өз ойымша. Жақсы. Дәулет Боржанұлы, осы ретте оқу процесіне ойсайықшы, осы саланың біз біле бермейтін қандай бір тұстарын меңгере алып жүрсіз, айта өтейік. Оқу мерзімі өзі айта кететін болсақ 4 жыл болып табылады. Жаңағыдай оның ішінде 3 жыл жатақханада жатамыз. Жаңағыдай 3 жыл әскери, жаңағыдай таңғы тұрыс, тамағы бәрі де өзінің ішінен, уақыттарында бар, сосын сабақ. Және де әр облыстан келгесін, өзімнің бір қуанатын, әр облыстан өзіне бір достар табас жаңағыдай, араласатын, әр бір қаладан жаңа орта жаңағыдай. Сол және де 4-ші курста жаңағыдай бізді неге шығарады жаңағыдай, квартирға шығамыз өзіміз. Сол оқудың қызықтылығы жаңағыдай тәжірибе, теориялық жағынан және сондай өзімізді, біліктілігімізді арттырамыз жаңағыдай сабақпен. Жақсы, Жамбыл Қайырлыұлы, сізде қосыла отырсаңыз, қандай тәжірибе жинақтап келесіз оқу процесінде, айта өтейік. Иә, бізде осы жан жақты оқытады, яғни өрт қауіпсіздігі бойынша төтенше жағдайларды қорғау, өрт қауіпсіздігі және авария құтқару жұмыстарын жүргізу және де тактикалық жұмыстарды жүргізу. Және де осы қазіргі таңда болып жатқан осы төтенше жағдайлар, яғни айта кететін болсақ техноген және табиғи апаттағы жағдайларға әзір болу, әзір болуды қарастырады. Және де айта кететін жағдай осы биылғы жылдан бастап қыз балаларды оқуға қабылдау жайлы бұйрық қабылданды. Жақсы. Қоса кетейін ғой. Жамбылдың айтқан сөзіне, яғни биылдан бастап Мәлік Абдуллин атындағы Азаматтық қорғау академиясына қыз балаларды оқуға қабылдайды. Яғни орта білімі бар қыз балалар, жаңа колледж бітірген қыз балалар, 11-ші сыныбын бітірген қыз балалар жаңағы академияға оқуға түсуге ниетін білдіруге болады. Яғни қыз балалар тек жаңа ер балалар құсап жақты 4 жыл оқиды, мамандықтарын таңдайды. Тек қыз балаларға казармалық тұрғыда тұру қарастырмаған. Яғни еркін жаңа айтып кетіп отыр, өздері пәтер алдап тұру сияқты, өздері жаңа қалай ыңғайлы тұрғысына сол тұрғыда тұрып сол Көкшетау қаласында оқуға болады. Яғни оқуға түскеннен кейін жаңа ер азаматтар ұқсап жаңа 4 кезеңнен өтіп академияға түсуге ниеттерін білдіріп, жаңағы сұхбаттамадан өткеннен кейін оқуға қабылдану немесе қабылданбау, яғни арғатай өз шешім табады. Сол себепті қыз балаларды өз қатарымызға жұмысқа келуге оқуға шақырамын. Яғни ешқашан өкінбейтін мамандық. Сол себепті келіңіздер, яғни біздің өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметінің кадрын
саясаты бөліміне келіп, жолығып, толық ақпарат алуға болады. Жақсы, сіздерге арнаған тағы да тілектерге кезек бере кетейік. Өрт сөндірушілер алға нөмірі 4-ші өрт сөндіру бөлімінен дейді. Сәлеметсіз бе, сұрағым бар еді, неге өрт сөндірушілер мен құтқарушылардың жұмыс қиындығы бірдей болса да, зейнетке шығу уақыты екі түрлі. Құтқарушыларды да уақытылы шығарып, жас мамандармен толықтырып тұрса игі. Сәлеметсіздер ме, тұрғындар тарапынан үнемі өрт сөндіру машинасында су болмайды деген әңгімелер болып жатады. Өртке сусыз келеді деп жатады, сол қаншалықты рас. Жас курсант балдарға тілегім келеді, оқып жатқан мамандықтарыңыз аман аяқтап, елге қызмет ететін нағыз ер жүрек батыр жігіттер болуына тілектеспіз. Есімім Айнагүл, Нұрберген мырзаға сұрағым бар еді. Судан кішкентай балаларды алып шыққан кезде қандай күйде боласыз? Психологияңызға қалай әсер етеді? Себебі бұл өте ауыр көрініс деп ойлаймын. Осы ретте ата-аналарға қандай ескерту айта аласыз деп көрерменіміз жолдаған екен. Жақсы сұрағыңызға рахмет. Ол да көп жағдай болды онда, әрине кішкене ата-анамыз өзімізде және оның ішінде кішкентай бала болғаннан кейін қиындау болады. Осы жағына келгенде жаңа айтқан басында айтқаным сол, кішкентай балалармен болған төтенше жағдай өте қиындау деп. Енді барынша өзімізді ұстап, өзіміз жұмысымызды атқаруға тырысамыз әрине. Сосын өзіммен көп біздер жаз кезінде су айдындарында, су жағаларында осылай патрульдік жұмыстарды атқарамыз, құтқарушылар. Сол кезде өзіме көп кездескен осы кішкентай балалар болды. Жасқа кәнеке жаңа демалыс кезінде балалар. 5-6 жастағы балалар сол жағасында жүрген өз көзіммен өзім қайтарған кездерім болды үйлеріне. Және ата-аналардың телефон нөмірін тауып звондаған кезде даже ата-аналар білмейді де олар балаларға қайда жүрген. Сондықтан енді балаларға көп ата-ана қауіп көп қой бүгінгі таңда. Үйдің ішінде отырғанның өзінде қауіп көп. Газ бар, су бар деген сияқты. Сол жағынан ата-аналарға енді кішкентай балаларды қараусыз қалдырмаған жөн, қандай қиын жағдай болса да. Сізде осы бір кәсіби маманнан кеңес болсыншы бізде тамашалап отырған телекөрермендерге. Осы бір төтенше жағдайды болдырмас үшін қандай кеңестеріңізбен бөлісер едіңіз? Айта өтейік. Бірінші жауапкершілік қой әр адамда. Жауапкершілік болу керек. Ол өзінің пәтерін болса да, немесе өзінің балаларын болса да, үлкен жауапкершілікпен қарау керек. Жаңағыдай бар ғой, кейін ғой деген сияқты, кейін несиемін, кейін сөндіремін газды, қазір кірем деген сияқты жағдайлар көп болып жатады. Біздер жаңағы пәтерлерде болып қалған жағдайларға да шығамыз ғой. Есік кілтем қалып жатады, қазір магазиннен келемін деп жатады, соның арты өртке басып кететін жағдайлар болады. Отпен су тілсіз жау деп бұрыннан айтылып кеткен сөз, сол себептен өртке қатысты, отқа қатысты жаңағыда, суға қатысты жағдайдан өте мұқият болу керек. Жол көлік апаттарында да қыс кезінде де қауіпсіздікті сақтап, жылдамдықты асырмай деген сияқты қарапайым қағидалар ғой ұстанатын. Сол қауіпсіздікті сақтаса бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Мінекей үйдегі отбасыдағы жағдайды айтып жатырсыз ғой. Мінекей көп жағдайда ата аналар қызметте болып, балалар үйде жалғыз қалып қойып жатады. Сондай бір кездерде мектепке барып, мектеп әкімшілігімен осы бір түсіндіру жұмыстарын өткізіп тұрасыздар ма? Қаншалықты? Иә, біздің арнайы енді мамандарымыз бар, ол жағында жұмыс жасайтын. Барып тұрамыз, мектептерде де барамыз. Өзінің жыл сайын өтетін оқу жаттығуларымыздың қатарына кіреді. Ол да жаңа алдын ала ескерту деген сияқты, төтенше жағдайдың алдын алу деген сияқты мақсаттар жұмыстарында осындай жұмыстар жүргізілетін мектептерге барамыз. Оның ішінде жаңағыдай балаларды жалғыз қалдырмау, жаңа пәтер ішіндегі қауіпсіздік, газ бен отын судың қауіпсіздігін сақтау уақытында, жаз кезіндегі су айдындарындағы қауіпсіздік сақтау уақытында көптеген жұмыстар жүргізіліп жатыр. Осы арнайы мамандарымыз бар. Жақсы, Назгүл ханым, сізде айта өтініші, мінекей тұрғын үйлерге барып, не болмаса бір қоғамдық орындарға барып түсіндіру жұмыстары қаншалықты сіздердің тараптарыңыздан өткізіліп тұрады? Бұл өте маңызды. Өрт қауіпсіздік шаралары бойынша бізде тұрақты түрде өткізіліп тұрады. Яғни тұрғын үйлерді аралау, тұрғын үйлерде тұрғындарға түсіндіру жұмыстары жүргізу, мектептерде, университеттерде, әкімшілік ғимараттарда, жаңағы аурухана, балалар, балабақшалары, бөбекжайлар, барлық яғни нысанды әкімшілік нелерге, мекемелердің барлығына өткізіледі. Түсіндіру жұмыстары әрдайым тұрақты
жүргізіліп тұрады. Оның саны шексіз деп айтуға болады, себебі түсіндіру жұмысы ол күнделікті жұмыс болғанда, сен қазір жұмыста да жүрген өзіне, сен түсіндіріп жүресің, бұлай болмайды, бұлай істеуге болмайды, мынандай қағидан сақтаныңыздар, өз өздеріңізді жаңа сақтаныңыздар. Бірақ енді өрт тілсіз жау деп айтады ғой, сол себепті өрттің қай уақытта, қандай бағытта өрт орналатынын білмейміз. Бірақ, яғни түсіндіру жұмыстары ол үнемі жүргізілетін нәрсе, үнемі. Яғни жаңағы әлеуметтік желілерде де, теледидарларда да, жаңағы рекламная обложка деп аталды, барлықтарына да, жарнамаларға да, жаңағы не түсіндірме ескертпелер барлығы түсіндіріліп жүргізіледі, ол тұрақты жүргізіледі. Себепті болдырмау ол ең біздің бірінші мақсатымыз. Сол себепті енді жаңа әріптесім айтып кеткендей, ол әр адамның өз жеке жауапкершілігі. Осы орайда жалпы құтқарушылардың жұмыс күні әдетте неден басталады? Жұмыс күніне, бір күндік жұмыс күндеріңізге шолу жасайықшы. Егер өзімді айтып кететін болсам, жаңағы мен өрт сөндіру және авариялық жұмыстарын ұйымдастыру бөлімінде жұмыс атқарамын. Таңертеңгі негізгі жұмыс уақытымыз сағат 8:30 басталады. Бірақ сағат 8:00-ден бастап бізде жаңа тексеріс басталады, яғни келіп түскен құжаттамаларды қабылдау, кезекшілікті ауыстыру бағыттар тексеріледі. Содан кейін, яғни бөлім басшысының алға қойған тапсырмалар, яғни аптаның ішінде или осы күнде орындалатын тапсырмалар. Содан кейін арғатай уже әр жаңағы қызметкерлері бөлінген жұмыс бағыттары бойынша әр қызметкер өзінің жұмысын жалғастырады. Андай кездерде болады, жұмыс жасап жасап жатқан кезде, жаңа тап тыныш жұмыс жасап жатқан кезде, жаңағы не түседі, қоңырау шалған кезде жеке құраммен қоңырау жаңағы войсовтарға кетіп қаласың. Немесе жаңа жоғары басшылықтан келіп дабыл бойынша тексеріс жүргізетін кездер болады. Обед жаңағы түскі ас кезімізде, түскі асымызды ішіп келіп ары қарай жұмысын жалғастырамыз. Ал негізгі жұмыс, күнделікті жұмыс уақытымыз 8:30-6:30 дейін, 5 күндік жаңа дүйсенбіден жұма аралығындағы жұмыс күндері. Жалпы жексенбі күндері жұмысқа шықпаймыз деп айта алмаймын. Жексенбі күндері жұмыс тапсырма беруіне байланысты жұмысқа шығамыз. Бізде жалпы тұрақты жұмыс режимі болғанмен де жаңағы төтенше жағдайлар алу жою салалары бойынша үнемі жұмыста боламыз. Яғни 24 сағаттың ішінде телефонымыз қосулы, шақыртқан кезде жұмысқа келу керекпіз. Бір орынсыз шақыртулар түсіп тұрады болар, иә, бір кейде. Орынсыз шақыртулар дегенде ондай қатты көп болмайды. Яғни қазір уже халыққа алдын ала ескерту, түсіндірме жұмыстары жүргізілгендіктен халықта, қарапайым халықта үйреніп келеді. Яғни жалған шақыртулар, мағынасы шақыртулар сияқты шақыртулар көп орын алмайды. Орын алған жағдайда түскен шақыртуға біз міндетті түрде шығып барып тексеріп қайтамыз шақыртудың мән-жайын. Енді Нұрберген мырза, бүгінгінің батырлары деген атқа лайықты осындай бір сала қызметкерлерінің өздерінің қауіпсіздіктері қаншалықты баса назарға алынады? Айта өтейікші. Жаңағыдай айттым, басталғаннан арнайы медициналық дайындықтан өтеміз. Сосын жаңағыдай қауіпсіздік ережесін сақтау бағытында жаңағыдай қысқаша өзіміздің неміз бар. Қол қойып сол қауіпсіздік сақтау мақсатында жаңағыдай айтады. Қайтадан пысықтау дейді ғой, қауіпсіздігіміз жөнінде. Содан өтеміз. Сосын енді қауіпсіздікті сақтау енді әр құтқарушының бірінші міндеті ғой. Бірінші міндетте өз қауіпсіздігін сақтау керексің. Өз қауіпсіздігін сақтамасаң, ол әлбетте уже сенен көмек күткен адамға көмектесе алмайсың деген сөз. Сол себепті барлық құтқарушының ол енді бірінші міндеті қауіпсіздігін сақтау. Ол уже жұмысқа қабылданған күннен бастап күнделікті айтылатын, ескертіліп, қайталанып отыратын жұмысымыз.
Жақсы. Енді осы бір саладағы өміріңізде бір мақтан тұтатын, не болмаса, сондай бір игілікті іс жасап жүрген қызметкерлерді де, не болмаса, бір осы саланың ардагерлерін сөз етсек. Біздерден де, біздің алдымызда осы салада бізде қабылда, бізде үйреткен үлкен ағаларымыз көп болды. Олар енді сондай Алтай деген жігіт болды, Кенже Қожаев Алтай бізді көп үйретті. Есен Аман деген жігіт болды. Тоже бізде жақсы тәрбиелеп, жақсы жолға салып жіберген. Сосын тағы да кімдер бар? Енді қазір зейнет жасына кеткен үлкен ағаларымыз көп әрине. Олар енді бірінші жаңағыдай ақылын айтып бастап, жаңағы осылай жасайсың деген енді сабақтары, олардың көмектері көп болды. Жаңағыдай алдыңғы арба жүрсе, артқы соңғы арба соған жүреді деген сияқты, солардың бастап кеткен жұмыстары, солардың жасап кеткен жұмыстарының үйреткендерінің арқасында қазір біздер жаман емес, жақсы дәрежеде келе жатырмыз деп ойлаймын. Рахмет. Жақсы, енді эфиріміздің аяқталуына да бірнеше минуттар қалған екен. Осы ретте бізді тамашалап отырған телекөрермендерге сіздерден ақжарма тілек болса, кеңес болса, мархабат. Асланбек Заматұлы. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш, төтенше жағдайлар аз болсын деймін. Қайтады, сақтансам сақтайын дейді ғой. Әрге сақтан жүрек. Басқалып қосыр жоқ. Әлшер Берігұлы. Халықты ответсіз дейді ғой өзін. Жауап кершілік. Жауап кершілікке шақырам. Ең алдымен. Бұл семьяда болатын нәрсе. Өрт шығуы мүмкін, газ шығуы мүмкін. Сол өздерінің жеке жауап кершіліктерінде. Жалпы халықтың. Енді соларды болдырмау біздің мақсатымыз. Төтенше жағдайлар болмасын. Еліміз аман, жұртымыз тыныс болсын. Жақсы. Енді осы ретте өздеріңіздің іздеріңізді басып, еріп келе жатырған жас курсанттарға сөз кезегін берсек, жалпы сіздер секілді осы саланы таңдаймын деп жүрген жастарға қандай замандастарыңызға мүмкін қандай кеңеспен бөлісер едіңіздер? Осы бір сала мамандарының бойында қандай бір қасиеттер болу керек, айта өтейікші? Қасиеттерді айта кететін болсақ, біріншіден батылдық, шыншыл, ер кезінде өзін бір шешім қабылдайтын, көп ойланатын не жоқ жаңағыдай. Себебі төтенше жағдайлардың алдын алу, соны жою, адам құтқару болғандықтан бір дер кезінде өзің бір шешім таба білу керексің. Сондай бір өзіме бір алған нем бар жаңа оқу барысында. Сол айта кететін әр жұмыстың өзінің қиындығы бар ғой. Осы жұмыстың өзіме ұнайды. Бәрін шақырамын, кім қызығады, замандастарымды, түлектерді, мектеп түлектерін оқуға түсуге бізге оқу жақсы, барлық жағдай жасалған. Мемлекеттік қарамағында мемлекеттің сол айта кететін. Жақсы. Нұрберген мырза, осы саланы таңдаймын деп бел буып отырған жастарға сізден бір әдемі тілек болса. Енді жаңа бауырымыз айтып кетті ғой, өте жақсы жұмыс, жауапты жұмыс. Бұл жұмыста өзіңізге дос таңдайсыз, өміріңізде жаңағыдай өзіңіз физикалық тұрғыдан айтатын болсақ, дене шымырлығыңызды әрдайым қалыпта ұстап тұратын жас адамдармен, жақсы жігіттермен иық тіресіп жұмыс жасайтын үлкен жақсы сала. Барлықтарыңызды шақырамын, ешқандай қорқыныш болмау керек. Келіңіздер. Жақсы. Құрметті меймандар, сіздерге алғыс білдіреміз. Бүгін уақыт бөліп, күнші уақытының студиясына келгендеріңізге көптен көп рахмет. Істеріңізге береке тілейміз. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Тосыннан болатын жағдаяттарға бірінші болып көмекке ұмтылатын барша жедел қызмет саласының мамандарына өз борыштарыңызға деген кәсіби шеберліктеріңіз, адалдықтарыңыз үшін алғыс білдіре отырып бүгін эфирді тәмамдаймыз. Бейсенбінің берекелі күнінде дидарласқанша аман есен болайық.